Не болды, қызым? Мамаң ұрысты ма? Мороженое бермеймін деді ма? Жүр, кеттік, бірге барып аламыз. Жүр. Не болды, қызым? Мамаң ұрысты ма? Мороженое жеме деді ма? Иә. Ну, значит, болмайды. Мама дұрыс айтады. Жарай ма? Немене, тамақ әлі піспеген ба? Кезінде анам деген үш баламен де үлгеретін еді ғой. Сен жүрсің әлі. Жан, мен келдім. Бүгін доставкамен тамақ жей салайық. Шаршадың ғой. Қызым, мынау не жазу? Қыз деген өйстіп жаза ма? Е, Аружан, мына қыздың жазуы не? Дұрыстамайсың ба? Қызым, қараш, саған сыйлық алып келдім. Мынаны мына жаққа қоя тұр. Мінекей, қара, андай күшті әріптер бар. Жаза аласың ба? Жаза ғой. Осы жолда біздің муми дәптерлеріміз өзінің көмегін көрсетеді. Ішіндегі ойықталған әріптерді бастырып, бала бірден әдемі және дұрыс жазуды үйренеді. Ал арнайы методологтармен құрастырылған тапсырмаларды орындау арқылы бала миын жан-жақты дамытады. Бұл дәптерді сіз бір рет алып, бірнеше жыл қолдана аласыздар. Себебі жазу шамамен 10 минуттан соң өшіп кетеді. Каспийден мына код арқылы тапсырыс берсеңіз болады.